Ассалому алейкум, жастар ТВ телеканалында Қарақалпақстан онлайн информациялық бағдарламасы. Студияда бүгін Мұхтар Умбетов. Демек тәсілеп, бүгінгі бағдарламамыздан орын алған хабар һәм репортаждардың қысқаша мазмұны менен танысын. Президент басшылығында өткерілген видеоселектор мәжілісі хақында. Тәжірибелі тренер тарапынан мастер-класс жүргізілді. Үш әулет ұшырасуынан тайырланған репортаж, дүние жүзі жаңалықлары. Демек, бүгінгі санымыз арқалы міне ұстар хақында сізге қысқаша мағлұмат беріп өтеміз. Алдыңғы бағдарламамызда хабар бергенімізде президент Шавкет Мирзиёевтің басшылығында құрылыс индустриясы һәм құрылыс материалдарын істеп шығаруды және де рәвожландыру ісләрләре бойынша видеоселектор мәжілісі өткерілген еді. Бағдарламамыздың да себебінде айнусы мәжілісте сөз етілген тигарғылаждар хақында мағлұмат беріп өтеміз. Мәжіліске шекем 400-ге жақын істеп шығарушы, құрушы һәм жойбаршы өлкемлерінің пікірі үйренілген. Олардың көпшілігі тараудағы бюрократия һәм артықша қаражетлер, өнімлердің бағасы һәм сапасына наразылық білдірген. Спермерлер рейтингі енгізілгеннен кейін 11 000 құрушы һәм істеп шығарушы төменгі орыннан жоғары һәм орта орынға көтерілген. Олардағы 90 000 жұмыс орны саядан шықты. Орташа айлық 1,4 есе асты. Бірақ тарауда жасырын экономика жоғарылығынша қалып отырғаны айтылды. Соңғы 7 жылда құрылыс материалдары тарауына 9 миллиард доллар инвестиция кіргізіліп, 5 000-ға жақын жаңа қарқаны іске түсті. 94 000 тұрақты жұмыс орны жаратылды. Істеп шығару 2 есе өсті. Жылдық айналымы 100 миллиард сомнан асқан қарқаналардың саны 150-ден асқан. Соңғы 5 жылда құрылыстар көлемі 2 есе көбейген. Соныңмен бірге 650 миллион долларлық жаңа өнімді өздестіру есебіне құрылыстағы импорт үлесін 31%-тен 25%-ке түсіруге ерсілген. Құрылыс материалдары экспорт базарында 58%-ге жетті. Сырт елде 20-дан астам сауда қоймаханалары, 50-ден астам сауда дүкендері ашылды. Бірақ потенциалы, өніміне базарда талабы жоғары болған ұсы тарау үшін бұл көрсеткіштер кем екендігі көрсетіп өтілді. Мәжілісте күн тәртібіндегі екінші мәселе құрылыс индустриясындағы жұмыстардың ахуалы анализ етілді. Дүниеде құрылыс индустриясы күн сайын рауыжланып атырғаны, заманауи жойбар шешімлері, жаңа технология һәм жантасу әмелиятқа тезікпенен кіріп кеатырғаны айтылды. Өткен жылы хакімлерге жеке секторды қамтып алып, мастер-реже істеп шығуға рұқсат берілді. Бұндан мақсат кіші аймақларды белгілеп, үй-жай құру, туризм, сауда һәм сервистер рауыжландырса болатын іспермелерді қамту еді. Бұл бағдарда Бұхара, Науаи уәлаятларындағы 85 аймақтың мастер-режесін істеп шығу басланған. Бірақ қалған уәлаятлар елеге шеке мәселенің ішіне кірмегелігі сынға алынды. Сол себепле уәлаят хакімлеріне жыл жұмағына шекем кемінде 10-нан астам аймақтың мастер режесін істеп шығу тапсырылды. Бұндан тысқары 106 район қалада 136 мастер реже істеу бойынша тапсырма берілген. Қазірге шекем соңынан 21 істеп шығылғаны, Әндіжан һәм Хорезмде болса бірден-бір мастер реже тайын еместігі көрсетіп өтілді. Бұндан соң мемлекетіміз басшысы құрылыс һәм жойбарластыру тарауында іскерлік жүргізіп отырған қарқаналардың басшыларымен сөйлесті. Сөзге шыққалар құрылыс объекті аймағында уақытынша жасау үшін шариат жарату, құрылыс жұмыстарына қосымша жұмысшы күшін қарату процесін апуайластыру, жойбарластыру шөлкемлері рейтингін есаплауда қызметлер экспортында инновация алу һәм басқа ұсыныстарды ілгері сүрді. Мемлекетіміз басшысы жауапкерлерге айтылған бастамаларды терең үйреніп, енгізу бойынша ұсыныс кіргізуді тапсырды. Мәжіліс дауымында тармақлар һәм аймақлардың есебатлары тыңланды. Бағдарламамызды дауам етеміз. Пайтақтымызда жайласқан спорт комплексінде қандысналы йога бойынша тәжірибелі тренер Рахул Мишраменен ұшырасу өткерілді. Кәсіптесіміздің ұсы орнынан таярлаған репортажын нәзеріңізге ұсынамыз. Ұшасуға 70-ке жақын йогаға қызығушы хаялғызлар қатынасып, тренерменен бірге денсаулықты жақсылайтын бірнеше шынығулар істеді. Айтып өту орынлы, хиндстанлы Рахул Мишра йога бойынша көп жылдық тәжірибеге ие тренер есепланады. Сондай-ақ йогаменен шұғылдану дауамында көплеген кеселіктердің алдын алып, хаялғызларға өз жәрдемін беріп келмекте. Қазір 5 жылдан бері йогамен шұғылданып отырмын. Қарақалпақстанға ең бірінші болып әкелгендердің бірі болып есепланамын. Мінекей қазір өзім жасым 64-те, мен йоганы 60 жаста бастап шұғылданып отырмын. 5 жылдан бері қазір көплеген хаялдардың денсаулығын тікелеуге жәрдем беріп отырмын. Яғни йога деген бұл тек физикалық шынығу емес. Бұл денені созу арқалы, демалу арқалы, демалу процесі арқалы біздер ішкі дүниямызды, санамызды өзгертеміз. Яғни санамызды өзгертеміз дегенде ми тыншыланады, іштегі депрессиялар шығады, іштегі ашулар шығады. Сол арқалы біздер неғыламыз, денсаулығымызды тікелейміз. Йога дегенде бұл емлемейді, ал неғылады біздер сол аурулардың алдын аламыз. Яғни аяқ ауруы,
бел ауру, грыжа, бас ауру, ұйқысызлық, со аурулардың барлығы әсіресе йоганы шолланған уақытта әсіресе бізге содан құтылып бастаймыз да. Бұрды енді йога мен жағы жасы үлкен кішкентай деген жоқ. Мен өзім әзір 60 жаста басладым, йоганы әзір құдайға шүкір 64-ке шығамын, бірақ мен өзімді сеземін тап 40 жастағы, 30 жастағы аялдай денем өзімді ішкі дүниемді сеземін. Инсанда органикалық һәм анорганикалық процесс һәм денелерді басқару үшін қандай да бір күш һәм мүмкіншіліктер бар. Йогада физикалық шынығулар системасы іслеп шығылған һәм организмнің демалу һәм физиологиялық функцияларын басқаруда, инсанда қалеген психологиялық жағдайды пайда етуде бірқанша табысларға ерсілген. Йоганың тикарға философиялық идеясы инсан психофизиологиясы менен космос арасындағы ұйқаслық, сондай-ақ хинд философиясындағы 6 ортодоксал системалардан бірі. Бұл йога білемін. 2 yıldan beri şuğullanamam. Yoganın özellikleri baş ağrığı, bel ağrığı, ayaqlardaki ağrıqlar, yani iç qorqalarımızdaki aşqazan içək kesellikleri, qan aylan sisteması, yürek kesalliklerinin köpçülüğüge dava boladı. Benim özüm yogaga qoşulgan paytımda, yoga mashg'ulotlari kelgan paytimda oyoq og'rig'i va orqadagi umurtqa og'rig'i bilan kelgandim, yana qon bosimining oshishi bilan. Hozirgi vaqtda mana shu qon bosimi, oyoq og'riqlari va umurtqadagi og'riqlar qoldi. Mana shu terining tozalanishi, insonning yosharishi hammasi yoga mashg'ulotlarida juda katta effektga ega. Men bu yogaga eng birinchi qatnashuvim bundan 1,5 yil oldin boshlaganman. Bu bo'lgan qiziquvchiligim eng birinchi marta. Bundan oldin men o'zim sport tarvonga ko'p qiziqaman, fitness klublarga borganman, boshqasiga borganman. Biroq yogaga qiziquvchiligimning sababi buning odamni psixologiyalik jihatdan ham ko'p foydasi bor ekan. Tikarg'i jumsimiz ilmiy shug'ullanadi bo'lgandan keyin ilmda baribir ham шаршаулар болады, һәр хилы стресслар болады. Солардың алдын алу, содан шығып кету процесі бұл йога көбірек жәрдем береткен. Һәм мәселен, йога шынығулары тек қана аяқ қол шынығуы емес, бұл демалу органдарына көп пайдасын көріп отырпан. Одан кейін қазіргі уақытта көп адамдар емдеуханаға барып, әр түрлі кеселіктерден жалбы істеп, грыжадан немесе басқа да кішкене ауруларына больницаға барып көрсетіп, операциялар қылдырып отырды да. Бірақ бұл йоганың пайдасы регулярно сол мен шұғыланып барсаң, бұл шығытлеріңе де пайда. Мағлұмат үшін йоганың тикарын салушыларының бірі есепланған хинд философы Патанджали йога методы табиаты һәм функцияларын, оларды қолдану басқышларын зерттеген. Әзіне затындағы Нүкіс мемлекеттілік педагогикалық институтында Екос компаниясы һәм инфекция жойбарының тикарын салушысы эксперимент Хасан Мамасаидовпенен ұшырасу болып өтті. Сөз хабаршымызға. Әлжда институт директоры вазипасының уақытша атқарушысы Қуанды Қадиров сөзге шығып, іспермелер тарапынан әмелге асырылып отырған жойбарлар, олардың ахметі, сондай-ақ оның бизнес марафоны жойбарында тұрақлы түрде спикерлік етіп, жастар өз іспермелігін рауаждандыру бағытында істеніп отырған жұмыстар ақында айрықша атап өтті. Бұдан соң іспермен өзінің өмірі һәм мінет жолы, іспермелікке қойған дәстепкі қадемі, жұмыс процесінде жол қойған кемшіліктері һәм оларды қалай жеңіп өтіп, бүгінгідей дәрежеге ерсігені бойынша мағлұматлар беріп өтті. Бұл ұшырасуда жастар өздеріне керек болған көптеген білімлерді және өздеріне керекті информация һәм сондай-ақ олар үлкен бір мотивацияға ерсін деп қателеспеймін. Бұның тек арғы себебі көптеген лайықалардың көптеген проектілер иесі Хасан Мамасаидов, яғни өзінің басып өткен жолы һәм ол қар қилы әуметке ерсудің сырлары, бұлардың бәршесімен жастар арасында бөлісті. Һәм менің ойымша бұл жастар өздеріне керекті болған көптеген информацияны алды деп ойлаймын. Ұлы текарда мен де өзімнің NMP академия оқу орайымызды өткенде ашқан едік. Һәм бұл ашуымнан тигарық мақсат жастарға көптеген білім беру, пән шет тілдерін һәм сондай-ақ IT курсларын оқыту болып есепланды. Һәм сондай-ақ бұл оқу орайды ашуымнан алдым. Тигарынан Қасым Мамасаев оқсаған белгілі тәдбіркарлардың
сондай семинарларында қатынасып, тренингтерінде қатынасып, бұл бір қанша біздерге жәрдем берген еді. Ләжіға қатынасқан студент жастарда іс-білімдерінің бастамалары һәм жобалары хақында өздерінің қызықтырған сұрауларын беріп, қанегеден бағалы жауапларын алды. Кегелі районында жайласқан 55-ші салы Ұлыма орта білім беру мектебінде үш әулет ұшырасуы болып өтті. Нөбетте хабарымыз Айне Ұсқақында. Ләжде район нұранилары сөзге шығып, мемлекетімізде инсан қадірін ұлылығы айрықша тұбар қаратылып отырғанлығы. Жәмиетіміздің әр бір ағзасына қамқорлық көрсету басты вазипаларының бірі екенлігін айрықша атап өтті. Ана мектебімізге біз қош келіпсіздер. 20 жылдан бастамақ болыпты бір-біріміз көрмегенімізден, бір-біріміз көріп қуанышым, дидар нәрсе сондай. Соны да айрықша атап өтуіміз керек, міне осындай рухи ағартушылық ражлары. Бүгінгі күнде жастарды мүлде қадіретлерімізге тикарланған халда тәрбиялау, олардың ой-өрісін асыру һәм бүгінгі беріліп отырған имканиятлардан торы пайдалануды түсіндіруде ахметлі орын тұтады. Біздер жастармен ұшырасып, олардың келешектегі, келешекке болған үлкен сенішін, жақсы тасқылан, толқылан тұрған жүректерін, жанып тұрған көздерін көріп, қуаныштарын көріп, біздер де жастығымызға қайтып қуанып кеттік. Міне қазір ұстаздарымызды көрдік. Достарымызды көрдік, жас кіші балаларымызды, қыздарымыз, іншеклерімізді, сіңлерімізді көрдік. Қарасаңыз, демек бұл өмір дауам етіп атырыпты. Бір-бірімізге тәжірибелерімізді үйретіп, өмірден алған жақсы-жақсы өздеріміздің білімдерімізді үйретіп, кейінгі әулетлерге нәм етіп, оларам келешекті жақсы. Кейінгі әулетлерге үйретіп барса қандай жақсы. Ләжда нұранилар жастарменен бірге өзара пікір алмасып, жастық күш қайратын қайта сезінгендей болды. Өз орнында жастар бүгінгі беріліп отырған имканияттардан мінедар екенлігін білдіріп, келешекте мемлекетті рауаждандыруда өз үлестерін қосатынлығын айтып өтті. Бағдарламамызды жаһан майданында жүз беріп отырған хабар-хам жаңалықтармен дауам етеміз. Чехияда су тасқылары себепті 21 мың адам эвакуация етілді. Бұл хақында Чехия ішкі істер министрлігі басшысы Витра Кушан хабар берді. Соңғы мағлұматтарға көре тасқыларда 5 адам дүниеден өткен, және 8 бұқара бейтерек жоғалғандар тізімінде. Армия вертолетлары аймаққа 29,4 тонна гуманитар жәрдем жеткерді. Хамесі болып 21488 адам эвакуация етілді. 1516 адам құтқарылды деп хабар берген ресмилер. Мемлекетте тасқыннан зиян көрген инфрасистеманы түлеу жұмыстары дауам етпекте. 13-18 сентябрь күндері Чехияның дерлік бүткіл аймағында күшті жауын жаууы бақыланды. Қолайсыз хаварайы себепті 260 мыңға жақын үй электр энергиясыз қалған. Автомобиль хам теміржол учаскалары зиянланған. Күшті самал хам жауын Австрия, Венгрия, Румыния хам Словакияда да жүз берген. Демек бүгінгі санымыз арқалы сіздерге жеткермекші болған хабар хам репортаждарымыз Айне Ұсардан ібарат еді. Тақат хам етіп ашын рахмет, қош сау, саламат болың. Бізден ұзақ басып.